Ал Қызылорда облысы Жалағаш ауданында мүмкіндігі шектеулі жандар шенеуніктердің кесірінен одан әрі жарым жан болып жатырмыз деп ашуыла. Үйткені мүгедектерге жүруге келмейтін сапасыз қолар ба, ал кішкендай балаға бойы жетпейтін ересектерге арналған балдақ беріліп келген. Мұндай заңсыздықтар аудандық прокуратура мамандарының тексеру кезінде анықталып отыр. Жалағаш ауданы Ақсу ауылының тұрғыны Қазыбек 17 жылдан бері денесінің тырысып қиналатынын айтады. Екі жасынан арбаға таңылған азаматтың уақыты келгенде қозғалыс құралын ауыстырып тұруы керек. Бір жарым ай бұрын жергілікті жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мүгедектерге арналған жаңа арба сыйлағанда қуанышында шек болмапты. Бірақ тағдырдың тауқыметін тартқан жігітке сапалы арба бұйырмаған. Ақыры азамат прокуратураға шағым түсірген. Бес рет құладым уж. Шалқамнан бетпен де түскен күндерім болды. Дземді де жырған күндерім болды. Ал бұл 5 жастағы Нұрдәулет Кенжебай 11 айлығында сал ауруына шалдығыпты. Өздігімен қозғала алмағандықтан төсекте жатады. Анасы тірек қимыл мүшелерін қатайтатын жүрек құрылғысына тапсырыс берген екен. Алайда аудандық әлеуметтік бағдарламалар бөлімі сәбиге ересек балаларға арналған мынадай итермелі балдақ берген. Ал анасының арманы басқа еді. Үлкен адамдардың, үлкен балдардың несі ол, былай итеріп жүретін. Бұл мен балам бұны итере алмайды да ғой. Қазіргі күні заң бұзушылықтарды анықтаған аудандық прокуратура мамандары тергеу шараларын жүргізуде. Құжаттар облыс орталығына арнайы зерттеуге жіберіліпті. Тексеру жүргізу барысында олардың өзі толығымен дәлелін тапқан. Қазіргі таңда көптеген заң бұзушылық деректері анықталып жатыр. Тексерудің қорытындысымен тиісті орындарға прокурор ықпал ету актісі енгізіледі. Тиісті шешім қабылданатын болады. Онсыз да тағдырдан теперіш көрген жандар істің егжей-тегжейлі зерттелгенін тілейді. Олар кінәлі азаматтардың жауапқа тартылғанын қалайды. Алмат Алмағамбетов, Қайрат Қуанышбаев, Информбюро, Қызылорда облысынан.